қысқы жылыту маусымына дайындық бойынша орталық және жергілікті атқарушы органдардың қызметін тексеру жөндегі комиссия өз жұмысын аяқтады жұмыс тобы жағдайды түзету үшін шұғыл шаралар жоспарын әзірлеген онда биылғы жылы жылу энергетикалық орталықтарын жөндеуге қажетті 90 миллиард теңгеге жуық қосымша инвестиция тарту көзделген ал ондағы өндірістік қызметкерлерінің еңбекақысын орташа нарықтық жалақы деңгейіне дейін арттыру ұсынылды сондай ақ жылу желілеріне техникалық аудит жүргізу және электр желілері активтеріне соның ішінде оларды жекешелен өндірудің заңдылығы мен коммуналдық меншікке берудің тиімділігі тексерілмек